Мен Генхузов Дауд Хасанұлы болам. Туылып өскен жерім Жамбыл облысы Қордай ауданы Бетқайнар ауылы. Туылып өскен ауылым многонациональный дейді ғой. Мысалы, біздің балалар, бірге оқыған балалар кейбіреу түрік тілін жақсы білетін, біреу шешен тілді білетін, екі тіл енді арамызда жүрген екі тіл, қазақ тілі мен орыс тілі болатын. Негізі ауыл үлкен болатын, бір училище дейді қазір, лицей деген аталған бар, бір үлкен мектеп болатын, қазақ сынып, бір орыс сынып болатын. Әкемнің жан досы бар. Сол кішкентайымнан мен айтатын, сен қазақсың деп, Қазақстанда тұрасың, қазақ тілді жақсы білу керексің, сыныпқа да қазақ сыныпқа барып оқы деп. Сонда уақыты келгенде сыныпқа баратын, әкешем орыс мектепке берейін деген, орыс классқа. Оған көнбей, мен өзімнің қазақ мектепке барам деп, қазақ сыныпта оқимын деп, сөйтіп қазақ сыныпта оқыдым. Сояқта 8-ші сыныпқа дейін оқып, одан кейін Алматы қаласына Алматинский индустриалдық колледж бар. Сояққа түсіп, сояқта мамандық алдық. Әке-шемді алсақ, әкем тұнған, мамам қазақ. Нағашылармен жиналған кезде ояқта тек қазақша сөйлейді бәрі. Ауылда класстастарым бәрі қазақша сөйлейді. Ең қызық осы өмірінде болған, ауылда болған нәрселер. Бәрі қарапайым. Әрбір көршінің үйіне кірсең болады, көмек сұрасаң көмек береді, өзің де көмек бересің, сөйтіп тәрбие берген бізге. Табиғат жағынан өте әдемі жерлер көп. Оң жағында Шу өзені ағады, сол жағында биік-биік таулар бізде бар, сондай тамаша жерлер. 7 ата емес, бізді сол кішкентайынан 16 атаға дейін бәрін үйретіп отыратын. Әрқашан шахматта үйретіп, не қылып бір жақсы бір тәрбие берді кішкентайым кезінен. Біз ауылда тұрғаннан кейін бір көшеде бір домбыра ғана болатын, біздің Сапарбек аға деген директор, біздің мектептің директоры бар. Бос кезде алып бір үйренетінбіз. Музыкалық сол қабілет жоқ болғаннан кейін сол арман болып қалды. Бірақ күйді жақсы көрем, өзім айтысты жақсы көрем тыңдағанда. Менің ойымша қазақ дәстүрді жақсы білу керек. Наурызды да тойлаймыз, тұсаукесерді істейміз, беташарды бізде болады, өзімізде болғандай. Сол Қазақстанда тұрғаннан кейін Қазақстанның бір жаны болып кеттік. Үлкен ұлым уақыты келгенде тұсаукестік, үйде қонақ шақырып, бешбармақ дайындап, үлкен кісілерден бата алып, барлық дәстүрді сақтаймыз. Мен доңған болсам да, осы Қазақстанда ешбір жерде маған біреу сөйтіп айтпапты, сен доңғансың, сен бұл жақта тұрмайсың деп. Соған мен өте ризамын. Қазақстанның азаматымын мен, егер менің долг службы дейді ғой, ондай болса да, біз бәріміз тұрып барамыз. Мамандық бойынша есепші болып алдық. Аудиторский фирма БДУ Казахстан аудит деген ТО болды. Осы Қазақстанда жер жүзіне 5 үлкен фирманың біреуіне кіретін международная аудиторская компания дейді ғой. 2006-дан бастап 2014 жылға дейін сояқтан жұмыс істедік. Осы Ойскастройсервис компаниясына мен өндіріс менеджер болып келдім 2015 жылы. Бір жылдай жұмыс істеп, маған бұл бәрі жаңа болатын. Мен есептен осы производствоға келгенім кішкене қызық болды. Қарапайым менеджер болып келдік, содан кейін, бір жылдан кейін уже бәрін білгеннен кейін тәжірибе жинап, бас директордың замы өндіріс жағынан повышение берді. Соны істегеннен кейін 2016 жылы ғой деймін, мен уже бас директор болып осы компания алдым. Әртүрлі этностар бар, украинстер бар, орыстар бар, карачагайстар бар, ұйғырлар бар, өзім доңған болам. Жұмыста көп ауылдың балалары жұмыс істейді. Қызылорданың балалары істейді, Тараздың балалары істейді. Бәріне де айтып жатырмын, кім жақсы қазақша сөйлейді, мен қазақша сөйлеңдер, жауапкершілігіміз сол адамдардың алдында бар. Менің ойымша, бүгінге Қазақстанда жұмыс істеу үшін барлық условияларды беріп жатыр мемлекет. Біз қазір мысалға осы біздің компанияны алсақ, біз дорожный карта бизнесінің көмегін біз алдық. Жаңа мәшіне алдық, жаңа спецтехника алдық. Спецтехника жаңа алғаннан кейін жаңа орын пайда болды, жұмысшылар келді. Қазір сол жұмыс айналысып атқан көмегін көріп жатырмыз. Өндіріс жұмысы өте көп уақыт алады бізден. Біз өндірістен басқа тағы құрылыс жасаймыз. Біз құрылысшы көпірлерді соғамыз. Көп болып телевизор көрмегенім, бірақ қазір гаджеттар бар, телефон, қолымызда ұялы телефондар бар. Содан әрине біз барлық Қазақстан жаңалықтарын білеміз. Осы мемлекет үшін, ел үшін, туған жер үшін
қазіргі үлкен тенденция болып жатыр, жас балалар көшіп кетіп жатыр. Қазіргі жастарға айтатыным, жаңа Қазақстанның жарқын болатынына сенімдімін.